Ең күшті каналдарды көрсететін боламын. Қазір көрсетемін. Мінекей, достар, Бексұлтан Серік деген тағы да бір канал бар, міне. Күшті видеолар түсіреді. Қазір, міне, осындай видеолар бар, көрсеңіз де болады. Бексұлтан Серік деп жазасыздар. Тағы да канал көрсетемін қазір. Және де блогер Баха. Олда да сондай өте мықты видеолар түсіреді. Тек қана 6 видео, бірақ нормально. 346 подписчик. Көп просмотр жинайды бұл. Мінекей, достар, тағы да үшінші каналымыз бұл Ванзай. Міне, мына жерде үлкен киндер, үлкен киндер, үлкен андай көп рет рецепт осы үлкен не, үлкен бургер, және де тағы да балмұздақ, сондайларды жасайды. Ет болсын, не болсын, барлығы бар. Және шоколад киндер сюрприздің ең үлкені де бар. Бұған подписаться етіп кетіңіздер, достар. Және, достар, тағы да бір видео, Армани деген канал. Видео деп ғой енді, канал. Өте қорқынышты видеолар түсіреді. Тек қана қорқынышты емес, өте мықты бір видеолар ма түсіреді. Және, достар, міне, мынандай Али Лайф деген канал. Бұл да сондай нормальный бір видеолар түсіреді, күшті өте. Сәлем көрші түсіреді. Және тағы да, достар, Ерасыл Тубе деп жазасыздар. Ерасыл Тубе. Бұл да күшті, ең күшті видеолар түсіреді. Бірақ ол өзін түсірмейді бір видеолар. Әшейін кинолардың қалай тез бітетінін айтып тұр, қорқынышты нәрселер. Ал, достар, сау болыңыздар.